Өзгеді ақпарат жайлы. Ауылдық округтердегі учаскелік инспекторлардың халық алдындағы есеп беруі жалғасуда. Тимирязев және Есіл аудандарындағы қорытынды кездесулерге аудан тұрғындарынан бөлек өңірдің бас полицейі Берік Біләліф те қатысты. Мәселен, Есіл ауданы Заградовка ауылдық округі бойынша тындырылған шаруа жайлы Саян Райымбеков есеп берді. Полиция капитанының қарамағында қазір 5 ауыл бар. Оларда 1500-нан астам адам тұрады. Мұндағы криминогендік жағдай тұрақты. Сол тұрақтылықты сақтап заңның ала жібін аттағандарды құрықтауда бейне бақылау камераларының көмегі орасан, дейді полиция инспекторы. Қазір Заградовка бойынша олардың саны 38, бейне камералардың көмегімен округ бойынша 12 әкімшілік құқық бұзушылықтың беті ашылған. Инспекторға департамент басшысы Берік Біләліф мал ұрлығы фактілерінің алдын алу тапсырмасын қойды. Сондай қоғамдық тәртіпті сақтап қылмыстардың бетін ашу үрдісін жақсарту мақсатында полицейге жергілікті серіктестіктердің атынан су жаңа қызметтік көліктің кілті табысталды. Есіл ауданының әкімшілігі болса, жергілікті ішкі істер бөліміне бір қызметтік пәтер берді. Тәртіп сақшыларына барынша қолдау көрсету керек, сонда олардың жұмысы мейлінше нәтижелі болмақ. Осы мақсатта үш бөлмелі коммуналдық баспананы Есіл аудандық ішкі істер бөлімінің балансына беруді шештік.